жаңа бекболт тілеумұратұлы жаңа қауіпсіздік бойынша айтып өтті ғой. Бізде енді жаңадан 3 плюс атом реакторлары салынатын болады деңіз. Енді жалпы адамдардың барлығының ойынша Чернобыль мен Фукусимадағы жарылысқа жаңадай жарылыстан қорқады. Яғни бұл қайталануы мүмкін бе деген сияқты бір үрей бар да бұларында. Сонда біздегі салынатын жаңа қондырғының айырмашылығы қандай? Бұл жерде айта кететін, бұл Фукусимадағы немесе Чернобыльдегі реакторлар бұл 70-ші жылғы сол кезде салынған реакторлар болып есептеледі. 70-80 жылдары, яғни екінші буындағы реакторлар, оның технологиясы да қауіпсіздік деңгейі де өте төмен, бірінші деңгейде. Және олардың айырмашылығы, олар тек бір конторлы болады. Яғни біздің алып отқанымыз екі конторлы. Ол өте қауіпсіз, және қазіргі таңда 415 реактор болса әлемде жұмыс жасап тұр, соның 200-ден астамы сол екі конторлы су реакторлар. Және осы 50-60 жылдың ішінде ол реакторлардың арасында ешқандай апаттық жағдайда немесе әртүрлі қауіпті жағдай орын алған емес. Және бұлардың қауіпсіздік деңгейі сол авариялық апаттардың кесірінен негізі қауіпсіздік деңгейлері талаптары жоғарылатып отырлар, күшейтіліп. Сол сияқты бұрынғы реакторлардың үстінде гермооболочка дейді, яғни күмбез. Ондай болған жоқ, ол күмбездер мына соңғы үш буындағы реакторларға қойылып басталды. Ол күмбез дегеніміз қалың екі қабықшадан құралады. Бірінші қабықша ол қалыңдығы 1 метр болатын, темір болаттан жасалған қабықша. Екінші қабықшасы ол 20 сантиметрден металл конструкция, яғни ол жерге ағамыз айтқандай ең үлкен әлемдегі Боинг самолеті келіп соқса да, немесе бомба құласа да, 9 балдық жер сілкінісі болған жағдайдың өзінде, немесе әртүрлі күшті балдық урагандар болған кезде де ешқандай реакторға ешқандай әсері болмайды. Яғни қазіргі реакторлардың қауіпсіздік жүйесінде пассивті қауіпсіздік жүйесі деген енгізілген. Ол яғни реактордың мысалы активті зонасының қызып кету, балқып кеткенде, мысалы реактор қызып балқыған жағдайда ол астына еріп, сол астына тұзақ құрылады, балқыма тұзағы деп. Сол тұзаққа түсіп, яғни қауіпсіз жерге арға қауіпсіз күйге енгізіледі. Және әртүрлі автоматикалық қауіпсіздік жүйелері бар. Ол адамның араласуынсыз өз өзін сөндіре алады реактор, және суыта алады. Зерттеуімше, ақш мысалы франция біріккен араб әмірліктері өзбекстан түркия сияқты мемлекеттердің барлығында осы аэсті салуды жоспарлап жатыр яғни өздерінде бар болса да тағы қосымша иә яғни басқа мемлекеттерде де осы реактор ма қазір бізде салынайын деп жатқан үш плюс Барлығында бар. Айта кетейін, әлемде ең көп реактор ол ақш. 90-нан астам реактор бар бұларда жұмыс жасап тұрған, және одан да ары көбейте береді. Онымен қатар мына Франция мемлекеті бар. Өзіңіздер білесіздер, Қазақстанға 7 Франция сияды дейміз, оларда 56 реактор бар, және тағы да осы жаңа реакторларын іске қосып жатыр. Сонымен қатар мына кеше ғана дамыған Қытайдың өзінде қазір 56 реактор, және 20-дан астам реакторларды соғып жатыр. Және 2050 жылға дейін олар 150 реакторға дейін жеткіземіз деген жоспар бар. Соңғы, яғни осы бәріміздің мұнайға бай елдердің қатарында араб әмірліктері, оларда 2012 жыл бастап, не 2024 жылы оңтүстік Корея сол мемлекеттің реакторын іске қосты. Және олардың алдағы мақсаттары екінші реакторды іске қосу. Сол сияқты Сауд Арабиясы мемлекеттері, яғни алдағы уақыттарда реактормен жұмыс жасау жоспарлап отыр. иә жаңа енді мемлекеттер салу керек дедік қой енді басқа мемлекеттер біздің елімізге келіп реакторды орнататын болады салатын болады енді қай мемлекеттер сала алады сол бойынша айтып Мына өтсеңіз. мәселе бар да, біз қазір бірінші кезекте айтатын мәселеміз бұл референдум мәселесі. Президент жалпы халықты талқыға беріп отыр. Мысалы Өзбекстанда ол ешқандай референдум болған жоқ. Шешім, саяси шешім қабылданды. Қазір мына Жизақ дейтін жерде бастап жатыр деп естідім кеше, осы соңғы ақпарат бойынша. Бізде президентіміз халықты талқыға салды. Өздері мына жолдауында айтты ғой, мен енді былтырғы жылы жолдау айтты. Осы мәселені мен халықтың талқысына салған. Егер референдумда халқымыз иә дейтін болса, онда бізде қазір енді 5 мемлекет қой негізі бар, бұндай ақш бар,
мына Франция мемлекеті бар, Оңтүстік Корея бар, Ресей бар, сосын мына Қытай Халық Республикасы. Бірақ біздің қазіргі таңда айтып отырғанымыз 4 мемлекет ақштан басқа. Бұлардың енді қайсы салады, Ресей сала ма, Қытай сала ма деген әртүрлі жорамалдар бар. Ол техникалық шешімге байланысты. Ертең бұл мына бәсекелестік ортада ертең шешілетін мәселе. Және жаңа айтып өттік қой біздер дейтін. Бұл үлкен атом энергетикасына қатысты дүние жүзінде үлкен бір ұйым бар, МАГАТА дейтін. Сол ұйымның қатысуымен жасалатын нәрсе. Ол ұйым емес қой, или болмаса аурухана емес, сала салатын жоқ. Бұл өте күрделі сондай құрылыс жұмыстары жүретін болады. Бұл бұған бірнеше жаңағы мемлекеттердің сарапшылардың несі болады, жаңа бізге қорытындысы келеді. Ол тек бірден жасалмайды. Мысалы техника экономикалық негіздеме мен жобалық құжаттаманың өзіне неше жылда кетеді? төрт бес жылда кетеді, үш төрт жылда төрт кетеді. жылда кетеді орташа уақыт. Өте күрделі енді құрылыс болады ғой бұл дейтін. Сондықтан кешегі мысалы көшеде жүрген или болмаса жүрген адамдар келіп сала салмайды бұны дейтін. Соның бәрін есептей келе сондай бір шешімге келетін болады ол. Ол Франция бола ма, ол Германия бола, Ресей бола ма, Қытай бола ма, ол сол техникалық шешім қабылданады. Сол кезде барлық жағын оны есептейді. Қауіпсіздік жағдайы, жұмыспен қамту деген мәселе бар. Енді әр мемлекет өзінің несін ұсынады ғой. Мен айтады, мен бәрін салып беремін, ішіне балдарымды оқытып беремін, жаңағыдай ғылыми жаңа дамытатын жағларына біз көмектесеміз, дайындаймыз деген сияқты бар. Біреу айтуы мүмкін, мен бағасын төмен беремін деген сияқты. Сондай сондай әртүрлі критерийлер бар. Соның бәрі есептелген қабылданатын шешім бар. Енді неліктен мен бұл сауалды қойдым? Өйткені міне телекөрерменде мынадай сұрақ түсіпті. АЭС салынып, Қазақтың тағы бір Байқоңыр сияқты өңірі Ресейдің басқаруына өтейін деп тұр ғой дейді. Мен түсінгенімше дейді да. Енді осы бойынша ашып айтып өтсеңіз. Енді мен кей кезде сондай сұрақтарға таңғаламын. Бәріміз де көзіміз ашық, көкірегіміз ояу азаматтарымыз ғой енді. Оқып жүрміз деген сияқты. Қазір жаһандану процесі бар, солай ғой. Біз бір бірімізден қаша алмаймыз қазір. Сауда жасаймыз, енді бір тұйықталған мемлекет жоқ қой, қандай болмасын. Енді біреу сауда жасайды, біреу мұнайын береді, біреу оның орнына газын береді деген сияқты, біреу жаңағы киімдерін сатады, тамақтарын береді деген сияқты. Ал бірақ енді біреуге тәуелді боламын деген ол дұрыс емес. Жаңағы бір қорқатын болса онда үйден шықпай отыруымыз керек бәріміз. Сол ғой енді, шықпай ертең машинаға мінбей аударылып қаламыз деп, самолетке мінбей ойбай апат болады деп. Ол мәселе онда емес. Жалпы қорқатын ештеңе жоқ, қандай мемлекет болса да. Әр мемлекетте бұл жолдан өткен мемлекеттер жаңа айтып отырған. Ресей мысалы шын айтқан кезде бұл әлемде бірінші рет сол атом энергетикасын салған мемлекет. АқШ бар одан кейін. Қазір соңғы жағында осы мысалы қарасаңыз атом энергетикасын дамытқан соңғы 20 жылда 30 жылда дамытқан мысалы Оңтүстік Корея бар. Мына Қытайдың өзі 90-дан кейін дамытып бастады. АқШ оның ненің француз мемлекеттері оның алдында дамыған. Сондықтан біреуге тәуелді боламыз дегенге мен соны түсінбеймін, қандай жағынан тәуелді болатынымыз. Ол салынғаннан кейін біздің жерде қалатын объект, оны кім біреу алып кете ме, или болмаса біз қалай басқарады? Мен сол жағын түсініп отырған жоқпын. Ертең салынғаннан кейін ол біздің мына пайдалануымызға беріледі. Біз оны пайдаланамыз. Біздің энергетикалық қауіпсіздік дейтін мәселе бар қазір. Мен жаңа айтып жаттым ғой сіздерге. Ертең күні біз осы күйінде тұрмаймыз ғой. Бірнеше өндіріс ошақтары ашылады. Ал оның бәрін немен энергиямен қамтамасыз етеміз? Ол кезде бізге энергия керек болады үлкен. Қазірдің өзінде бізде 3 гигаватт деп жаңа айттым ғой. Болашақта 26 гигаваттқа дейін ойлаймын да осы елге тапшыруға мүмкіндігі болып жаса сондай қуаттылық керек болады бізге. Оны қайдан табамыз біз? Желден ала алмаймыз оны көп. Мына неден ала алмаймыз күн сәулесінен. Көмірді қойыңдар деп жатыр қазір ана декарбонизация дейтін мәселемен. Сонда бізге тек қазіргі таңда тиімдісі осы атом электр станциясы, басқа қайдан табамыз? Ал ол бір елден қорқатын болса, салатын болса онда мына жерде қараңыз біздің немізді түрік мемлекеті Ресей салып беріп жатыр. Қытай мемлекеті де бірнеше мемлекеттерге салып беріп жатыр. Мысалы француздар салып беріп жатыр, корей мемлекеті де салып жатыр. Олар неге қорықпайды енді? Бұл жерде ондай мәселе туындамау керек сияқты. Біз жалпы былайша айтқанда масштабты түрде ойлануымыз керек. Біз ертең бұл бізге болашаққа ертең айтамыз ғой, осындай өндіріс ошақтарын салып едік, салайын деп едік, біз атом электрикасынан қорықтық, себебі басқа мемлекет бізге былайша айтқанда тәуелсіздігіме нұсқан келтіреді деген сияқты. Ондай мәселе жоқ қой қазір бізде. Дүниежүзілік мәселеде ол мәселе алдақашан шешілген. Ешкім ешкімнің жаңағы несін қол сұқпайды. Соның ішінде атом энергетика дейтін мәселе ол өте күрделі мәселе. Ол салып береді, одан кейінгі мәселе ол өзіміз оны пайдаланамыз. Біз ғой шығаратын электр, бізге керек ол. Иә, енді көрермендер тағы байқоңырмен шатастырмау керек. Байқоңыр басқа мәселе, ол космодром мәселесі. Сосын бір тағы бір айтып кетейін. Мына семей полигонын шатастырады бізде.
Бұл қару, ядролық қаруды сынау туралы полигон. Ол басқа мәселе. Мына бейбітшілік атом деген, біз атом электр, ол екінші мәселе. Оның ешқандай қатысы жоқ. Мысалы, біз кейде айтамыз, ана плутониді шығаратын сондай бірдеңе болады деген сияқты. 238 изотопы керек ау деймін, уранның, деп, Уран, шығару үшін. А бізде ол жай ғана 3% ма? 235 реакторға пайдаланатын уран, ол 235-ші уранның 4,5%-ға дейін байытылған түрін қолданады. Айтылған тұрғын отан болды. Одан ештеңе жасай алмайсың. Мамандардың айтуы, мен де, мысалы азаматпен, оның алдында жаңа сөйлестім деген азаматтармен сөйлесіп сұрап отырмын. Енді уран туралы сөз қозғадық қой, жалпы АЭС салынса Ақтау іргесінен уран өндіре ме дейді. Жалпы білеміз иә, Қазақстан алғашқы орында уран қоры бойынша. Енді уран қаншалықты қажет етеді? Уранды қаншалықты қажет етеді? Енді мысалы кеңес одағы кезінде екі жерден уран өндірдік біз Қазақстанда. Оның степногорск дейтін жерде шартылық методпен, сосын ашық түрде өңдеген мына біздің ақтаудың ар жағында экол дейтін жер содан шықты. Енді оның енді қазіргі запасы қанша екенін білмедім көлемін, бірақ бізде қазір уранның кең көлемдегі жаңа несі мына оңтүстік Қазақстан, Қызылорданың мына шиі дейтін жерлерін тауып, соның өзі бізге жетіп жатыр. 40% беріп отырмыз біз. Оны кәдімгі мына реакторға отын есебінде пайдалануға мүмкіндік бар. Жаңа айтып отырмын, үлбі металлургия заводы оны өңдеп, сол мына Қытай мемлекетінің көптеген атом электр станциялары сол біздің үлбіден шыққан жаңағы отынмен пайдаланып, соны қазіргі таңда сол атом электр станциялары жұмыс жасап тұр.